Қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен макароннан сорпа дайындау әдісін үйретемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Тамағы өте ыстық, жеу мүмкін емес. Иісі мұрын жарады, өте дәмді. Алдымен етімізді дайындап аламыз. Менде тауықтың еті. Тауықтың етін бірінші жақсылап барлығын сүйектерінен ажыратып, бөліп, етін турап аламыз. Тек тауық етін ғана емес, сонымен қатар басқа да еттерді қолдансаңыздар болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Еттің мөлшері де, қандай еттің түрі де өз қалауларыңыз бойынша таңдайсыздар. Төменде описанияға қанша мөлшерде қосу керек барлығын қалдырамын. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліңіздер. Және подписация батырмасын басып, қоңыраушаны басып алыңыздар. Менің видеоларымды үнемі бірінші болып сіз көріңіз. Сіздерге алдағы уақытта көптеген лайфхактарды көрсететін боламын. Етті қалай турау керек, болмаса толық бір малдың етін қалай бөліп қою керек, қалай пайдаға асыру керек, сол жөнінде де видео рецепт болады. Міндетті түрде менің каналымда болуларыңызды сұранамын. Сіздерде тағы да басқа идеялар болса, міндетті түрде комментарийға қалдырыңыздар. Біз енді үнемі баламен бірге жүріп, тамақ істеп, тамақтың сіздерге рецептісін ұсынамыз, міндетті түрде. Осылай еттің барлығын турап болғаннан кейін суға салып қоямыз. Одан кейін біз өзімізге керекті көкөністерді ашып аламыз, яғни картоп, болгар бұрышы, сәбіз, пияз деген сияқты. Ең бірінші болгар бұрышын тураймыз. Жалпы болгар бұрышын турағанда өте үлкен қылып тураған тиімдірек, өйткені көп адам болгар бұрышын ұнатпайды, тамақты теріп алып тастайды. Сол себепті де мен осылай үлкен етіп тураймын. Сәбізді өз қалауларыңызша, негізі көжеге мен дәуді үлкен ретінде тураймын сәбізді. Одан кейін пиязды тураймыз. Мен өзім пиязды өте қатты жақсы көретін болғандықтан, пияздың көбірек болғанын жақсы көремін. Сол себепті 2 бас пияз алдым және оны осылай үлкен ретінде турадым. Әр турау тәсілі өз қалауларыңызға байланысты. Барлығын осылай реттілікпен, яғни осы мен турап жатқан заттардың барлығы тамаққа бірге салынатын болғандықтан, барлығын осылай бір тақтайда қалдырамын. Одан кейін мен газдың астын қосып, табамды қойып, табамды қыздырғаннан кейін майымды құямын. Майды өте аз мөлшерде құямыз, өйткені мендегі көже болғандықтан. Одан кейін майым қызғаннан кейін осылай еттерді салып, қуырып шығамыз. Осылай еттерді салғаннан кейін біздің кепкірдің көмегімен жақсылап осылай араластырамыз. Бұл қызарып, қызыл түске енуі керек, яғни бұл ақшыл түске енуі керек. Осылай қозғап отырамыз ара-арасында. Мендегі бұл қолдың тауығы болғаннан кейін осылай цветі басқаша болып шығады. Одан кейін үстіне біздің жаңа тураған болгар бұрышын, сәбізді, пиязды барлығын бірге саламыз. Және оларды да жақсылап бір 5-6 минуттай қуырып шығамыз. Яғни пиязы өлу керек. Содан кейін барып қалған заттарымызды салатын боламыз. Ал осы біз қуырылып жатқан кезде картопымызды турап қоямыз. Картоптардың көлемі өз қалауларыңыз бойынша. Осылай картоптардың барлығын бірнеше бөлікке бөліп, турап дайындап қоямыз. Картоптарымызды турап болғаннан кейін біздің қуырылып жатқан осы заттарымызды тағы да бір қозғап араластырып, біз үстіне томат пастасын салатын боламыз. Мен томат пастасын көз мөлшермен саламын.
жалпы негізінде бір ас қасық қоссаңыздар жеткілікті. Томат пастасын салып болғаннан кейін де жақсылап араластырып, сәл 1-2 минуттай қуырып аламыз. Кішкене біздің салған заттарымыз қуырылуы тиіс, яғни қызарып болғаннан кейін барып үстіне біз су құямыз. Біз көже болғаннан кейін судың мөлшері өте көп болады. Және адам санына қарай, қанша адам санына қарай солай су мөлшерін құясыздар. Одан кейін бетін жауып, оттың астын қатты күйде қалдырып, қайнағанша күтеміз. Міне осылай қайнап болғаннан кейін, осылай бірінші бастапқыда қайнаған кезде біз бетіне картоптарды саламыз. Және отымыздың астын бәсеңдетіп, бетін жауып қалдырамыз. 40-45 минуттай қалдырамыз. Яғни біздің етіміз, картопымыз барлығы пісуі тиіс. Міне осылай жай отта қайнап жатқан кезде біз бетіне дәміне қарай тұзымызды саламыз. Одан кейін осылай ұзын макарондарымызды салып шығатын боламыз. Мөлшері өз көз мөлшерлеріңізбен, яғни біздің жаңағы дайын құйған суымызға қарай, адам санына қарай салатын боламыз. Осылай салып, бір шама араластырып, өздеріңіз байқап көрсеңіздер де болады. Міндетті түрде араластырып отырыңыздар. Шамалы салып болғаннан кейін олар бір-біріне бірігіп қалуы да мүмкін. Осылай барлығын салып болғаннан кейін бетін жауып қалдырамыз. Оттың астын қатты күйде қалдырсаңыздар да болады. Ал енді біздің ол тамағымыз қайнай бергенше бетіне салатын чесногымызды ашып қоямыз. Тамақтың бетіне салатын бір бас чесноктың бір ғана бөлігін алып тураймыз. Көлемі өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Жалпы чеснокты ұнатқан адамдарға салуға болады, ұнатпаған кісілерге салмай қойсаңыздар да болады. Турау тәсілі өз қалауларыңыз бойынша, майдалап турайын десеңіздер де өз еріктеріңіз. Міне осылай алдын ала турап дайындап қоямыз. Біздің тамағымыз пісіп, асын өшіріп, содан кейін барып чесногымызды салып, жай ғана бетін жауып, шамалы уақытқа қалдыра тұрамыз. Тамақтың астын өшіргеннен кейін барып салуларыңыз тиіс. Осылай бетін жауып қалдырамыз. Ал тамақты дайындар кезде, тамағымызды құяр кезде міндетті түрде жақсылап араластырып болғаннан кейін барып тамағымызды саламыз. Осылай араластырып, ыдысқа құйып шығамыз. Мен міндетті түрде үлкен табаққа құямын, себебі бала-шағаға бірінші очередте суытып барып беруіміз керек. Сол себепті алдын ала құйып, суытып дайындап қоямын. Осылай, міне біздің тамағымыз дайын болды. Тамақ өте керемет, өте дәмді, иісі мұрын жарады. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліңіздер.